Ақырын. Сізді қай жерде ұстап еді? 36 бала Турдаевте, Ауқатты ауылында, помда. 36 бала қамалдыңдар ма? Міне, 36. Тоқтай тұрыңыз, жаңа 47 баланы босаттық деді ғой. Олар солар оның ара ішінде жоқсыз ба? Ол Қордайда. 47 ол Қордайдан не қылыпты. Ол жерде жоқ. Мына Ауқатты ауылының помда. Сізді қай жерден ұстап еді кеше? Бұлар батырда, бұлар батырда. Бұлар батыр. Сендермен бірге облыста келгендер болды ма? Алматы, Шымкент, Тараз. Ауыл Қазақстан түкпір-түкпірінің балалары болды. Алматы, Шымкент, Тараз, Қызылорда. Жаркент, Меркі, Чудо. Олар босатты ма? Келіп табыстап кетті. Босатты, босатып жатыр шетінен. Міне, қазағым. Халыққа Қазақтар үлкен Жұмыра рахмет. көтерілген жүк жеңіл деп міне Халыққа осы. үлкен рахмет, осындай бізге көмектесіп. Рахметтерімді айтыңдар, осы халық сендерді құтқарып жатқан. Сіз неше сағат отырдыңыз қамауда? Сағат 3:30-нан бастап отырып қой. 12 сағаттан көп отырып ғой, тамақ ішкен де жоқ әлі. Адвокат болды ма? Жоқ, қаяқтағы адвокат? Алып келме, сөз беріңдер алып келге. Ат жөнін, Ат жөнінде айтып жіберші. ат жөнінде айтып жіберші. Нұрбол, Нұрбол. Нұрбол? Фамилия? Аймахамбет Нұрбол. Жақсы, рахмет. Халқыма рахмет айналайын. Ал сөйлеңіз, сөйлеңіз. Мен Қарамер ауылының тұрғынымын. Кеше мынандай болды. Біздің қазақ балалар шықты. Шыққанда, мысалы, силы неравные болды шы. Сонда егер жан жақтан мына біздің бауырларымыз келмегенде, бұлар бізді өлтіргенге дайын болған. Бұлар ана мешіт дейді, анау мынау имам дейді. Оның барлығы өтірік, алдамды сөз. Барында вооружение болған. Біздің мына қазақтар келгенде құры күрек, тас болды. Беліне тері тазамен келген ғой мына жерге мостқа. Аналар уже атайын деп дайын тұрған. Автоматпен дайын тұрған. Бұлар Атты ғой, уже түнімен дайын атты болып тұрған, түнімен атты мысалы. Үй өлтірген қазақ балаларды өлтіріп тастаған балалар да бар екен ғой біздікін. А неге енді олар деген қашып жүр, қамамаған? Неге вот біздің балаларымызды қамап отыр да, сол дұрыс емес қой. Қашанғы бізді баса береді болшы. Кішкене бірдеме істеу керек қой, болмаса бұлар көшіру керек басқа жаққа шы. Бір істегенді жүз рет бұлар қайталайды. Кетсін, дүнген, Төртеме қазір дайынбыз дейді, мына жаққа кеткенге өлтіреміз деп мысалы. Жоғалту керек қой көзден, ұрын бұтағымен кесу керек. Бір кезде қателескен біздің батырларшы. Соны қазір біз істеуіміз керек. Көшіріп жіберу керек бұларды шы, болды. Жетті ғой енді, жетті ғой, болды.